Хорошо, let's okay. My name is Алибекова Людмила. I'm an English teacher. We have come from Astana, me and five of my students who are participating in this Olympiad. Okay, thank you very much. So, what about your students? In my opinion, they are the brightest students from all students of Kazakhstan, and they are eager to become the winners. Как вы думаете, какое-то воздействие будет ли Олимпиада на учеников в дальнейшей жизни? Естественно, если ребята принимают участие сейчас в таком замечательном мероприятии, естественно, это окажет влияние на их будущую жизнь. У нас ребята участвуют по специальности право, английский язык, казахский язык. Я думаю, что это непременно связано с их жизнью. И, во-вторых, эта Олимпиада помогает им вырабатывать себе борцовские качества. Вы знаете, что в школах НИШ учатся самые лучшие ребята нашей республики. И стать лучшим из лучших – это цель каждого. Мы надеемся на победу и приехали сюда за этим. Не только мы, но и другие. Но в споре появится истина. Тоже самое. Как вы думаете, ваши ученики полностью ли они подготовлены к Олимпиаде? И первая это Олимпиада или не первая Олимпиада ваших детей? Ребята, которые приехали, это их первая Олимпиада. Мы надеемся, что они хорошо подготовлены к участию. Но там уже как покажет. Хорошо. Но я не сомневаюсь, что они постараются приложить все усилия, чтобы выступить достойно. Я желаю удачи вашим ребятам, ученикам, так как это их первая Олимпиада. И также я желаю терпения вам, так как вы полностью волнуетесь, переживаете за своих учеников. Да. И я надеюсь, я даже уверена, что ваши ученики уйдут обязательно с наивысшим местом, так как по учителю уже все видно, какой учитель, такие ученики. Спасибо вам большое. There is a good rule for everybody. Success doesn't come to you. You should go to it. Есть хорошее правило, и мне кажется, всем ученикам нужно следовать. Успех сам не придет к тебе. Идите вы к нему. Удачи всем. Спасибо большое. Сәлеметсіз бе, құрметті мұғалімдер, біздің мектебімізге қош келдіңіздер. Ең алдымен өздеріңізді таныстырып өтсеңіздер. Саламатсыздар ма, қайырлы таң. Менің есімім Қатыс Жөнім, Жақан Жолдасов Жүсіпбаева. Қызылорда қаласындағы химия биологиялық Назарбаев зерттеу қазақ тілі әдебиеті ғылымының сәлеметсіздер ме. Талдықорған қаласы физика математика бағытта Назарбаев зерттеу мектебі. Рымжанова Айнұр Ержанова, тарих және ең алдымен сіздер өздеріңіздің оқушыларыңыз жайлы айтып өтсеңіздер. Сіздер осы олимпиадаға қанша уақыт дайындалдыңыздар? Дайындық барысында қандай қиындықтар кездестіңіздер? Негізінен мен топ жетекшісі ретінде 9 оқушы алып келдім. 9 оқушы осы гуманитарлық бағыттағы әртүрлі пәндерден. Оның ішінде менің өзімнің жеке пәнім бойынша жетекшілік еткен оқушым да бар. Ол оқушыны біз өткен жылдан жалпы дарынды бала ретінде ол оқушыға жеке жұмыстар жасалып жүр. Сабақ барысында, сабақтан тыс уақытта, қосымша сабақтарда дарынды баламен жұмысқа арналған уақыттарды сол оқушыларға арналады. Негізінен бізде шығарма жазу да жолға қою үшін бірнеше көптеген жұмыстар жасалды. Яғни жоспарды қалай құру керек және оны ойды қалай құрылымдау керек деген сияқты. Және сонымен бірге грамматика жағынан көп жұмыстар жасалды. Меніңше оқушым сенімімді ақтайды деп ойлаймын. Және бір қиыншылық бізде негізінен грамматика жағынан жиналды. Өйткені бізде негізінен лексика сөйлеу тілін дамытамыз да грамматиканың қосымша бізге дағды қалыптастырамыз. Қосымшаға қалыпылай ниетінен оқушымнан көп үміттен. Ал енді болашақта сіз оқушыларыңыздың оқушылар сіздің сеніміңізді ақтайды деген үміттеміз. Олардың жеңіспен оралуына тілектеспін. Рахмет. Сұхбаттарыңызға рахмет. Добрый день. Мы ведем репортажные события.
Я Арипхан Валуиза, ученица 9 К-класса. Очень приятно. Журналист. И не могли бы вы познакомить себя? Моя фамилия Баталова, Батима Исламбековна. Я из города Петропавловска. Привезла детей на Олимпиаду. Ваш замечательный город. Спасибо большое. А по какому предмету у вас? Я преподаю русский язык, но у меня, как видите, на Олимпиаду по русскому языку, по истории Казахстана, по английскому языку. Шесть человек на Хорошо. Как мы знаем, ваша школа открылась совсем недавно. Да. Только с сентября этого года. Только с сентября. И вот за такой короткий срок, как вы подготовили учеников, детей к такой вот серьезной Олимпиаде? Ведь остальные участники, они уже, школы открыты не первый год, и у них как бы больше опыта, а вот ваша школа еще не исполнилась году, а вы уже на такую серьезную Олимпиаду с уверенностью отправили учеников. Спасибо за такой вопрос. Действительно, он для нас очень актуальный, поскольку мы открылись только с сентября этого года, и за неполные 4 месяца вот наши дети очень мотивированы, поэтому хотят участвовать в такой Олимпиаде, такого ранга, для того, чтобы почувствовать, что это такое. И мы очень надеемся на то, что у нас будут результаты, потому что мы готовились, основательно готовились ко всем предметам. А вот, знаете, не каждый ведь человек решится на такое, что за короткий срок пойти и проверить себя, тем более это не просто какое-то соревнование, а Олимпиада среди, масштабная Олимпиада. Вот, каков ваш секрет мотивации учеников? Да, мотивация, во-первых, конечно, это за нашими учениками стоит вся школа практически. Провожала сама директор. Вот. У нас было очень много провожающих, у нас был напутственный стол. Вот дети ощущают эту ответственность. Все. Это вот первая мотивация, наверное. Вторая мотивация – то, что у нас дети хотят достигнуть больших высот. Поэтому мы, учителя, решили обязательно, чтобы будем принимать участие в этой Олимпиаде. И третье – это наверняка вот та система, которая складывается вот у нас в школе, она, я думаю, что даст свои плоды. То есть мы работаем системно. Спасибо большое. Я надеюсь, что с такими целеустремленными и очень сильными духом учениками вы добьетесь много вершин, высот покорите. Желаю удачи вам, терпения, удачи ученикам вашим. И надеемся, что такие умные, замечательные ученики с победой вернутся к себе на малую родину. Спасибо большое. Спасибо большое. Қайырлы күн, сіздермен бірге оқиға орнына жедел түсірілім бағдарламасы жалғасуда. Сіз әділ қазылар алқасы комиссиясының төрайымы болып табыласыз. Өзіңізді таныстырып өтсеңіз. Менің фамилиям Сүгербаев, Жанна Бекқызы. Оңтүстік қазақстан мемлекеттік педагогика институтының Қазақстан тарихы кафедрасының меңгерушімін. Бүгінгі олимпиадаға бізді арнайы шақырылған сол комиссия төрайымы. Ал бұл комиссия қалай құрылды? Бұл комиссия осы жердегі тарихшылар, филологтар, әртүрлі бағытта, мына гуманитар бағыттағы барлық мына педагогика институттан шақырған ғалымдардың көбісі кандидат наук, доцент. Содан кейін соңғы жылдары осы облыстық көлемде өткен олимпиадаларға қатысушылар, әділ қазылар мүшелері көбісі. Бірнеше жылдар сол әділ қазылар мүшелері болғандықтан олардың тәжірибесі бар мына олимпиада өткізуде. Ал сіздер оқушыларды қалай бағалайсыздар? Қандай критериялар бар? Енді бүгінгі мен тарихтан айтайын. Қазақстан тарихы бойынша арнайы 3 тақырып берілген. Максималды балл 50%. Содан кейін ол жерде арнайы критерийлері бар. Мысалы тарихи эссе болса, ол тарихи эссе тақырып бойынша нақты жауап беру керек, содан кейін ол тарихи логикалық, тарихи білімі болуы керек, ақиқат нақты оқиғалар білу керек, фактілер, дәлелдер болу керек, содан кейін өз оқушының өзінің пікірі, ойы арнайы обязательно болу керек. Міндетті түрде. Ал сіз бұрындары осындай комиссия мүшесі болып көрдіңіз бе? Әрине. Мен өзім 20 жылдан астам осы салада жұмыс істеп келе жатырмын. Қазақстан тарихы бойынша, әлем тарихы бойынша, әлем тарихынан оқулықтарым бар. Сондықтан әрине мынандай олимпиадаға бірнеше рет қатысқанбыз. Кейде оқушылардың нәтижелері бірдей болып қалады. Сол кезде сіздер оқушыларды қандай қосымша критерийлер бойынша бағалайсыздар?
қалай орын бересіздер? Тарихи эсседе бірдей мынандай ұпай жинау болуы мүмкін, бірақ осындай жағдайда біз мынау тағы да бір критерийді аламыз, тарихи ойы. Мысалы, оқушының өзінің тек қана білім емес, ойын білдіру. Сол кезде ақиқат болады. Негізі эссе жазған кезде адам тек қана білім емес, өзінің сана-сезімі, содан кейін өзінің мынау тарихи ойлау қабілеті білдіреді. Өйткені ол эссе. Мысалы, әшейін тапсырма болса, ол тапсырмада тек қана тарихи фактор жазылады. А бұл жерде логикалық өзінің білімі, логикалық ойлау қабілеті білінеді. Мы продолжаем репортаж с места события, и наши девочки, познакомьте, пожалуйста, себя. Я с города Караганды, с низшего химико-биологического направления, и сдавали мы сейчас казахский язык. Но задания были такие подозрительно легкие, дали нам на них полтора часа, но мы управились менее чем за полчаса, и нам разрешили выполнить. Вы как себя чувствуете? Меня зовут Кима Наталья. Мен Тарас қаласынан Назарбаев еркелік мектебіне келген. Біз қазір қазақ тілінен олимпиада бірінші турын жазғанбыз. Бізге біріншіден үш рет мәтінді оқыды. Содан кейін біз мәтін бойынша 10 сұраққа жауап беруіміз керек болды. Бізге бір жарым сағат берілді, біз жарты сағаттан аз бітіріп қойдық. Қиын болған жоқ. Біз репортажымызды одан әрі жалғастырамыз. Дәл қазір біздің алдымызда мектеп оқушылары, яғни олимпиадаға мектебімізден шыққан қатысушылар. Көңіл күйіңіз қалай? Менің көңіл күйім бір қалыпты. Болашақта, яғни осы нәтижесі жақсы болады деген үміттемін. Менің көңіл күйім өте жақсы. Себебі маған бірінші тур тапсырмалары қатты қиындық тудырған жоқ. Менің көңіл күйім тамаша, себебі мен осы турда жақсы жазым түсірдім. Ал сіздер басқа мектеп оқушылары, яғни басқа қаладан келген оқушыларды қалай бағалар едіңіздер? Олардың дайындықтары жайлы? Әрине, олимпиадаға негізінен әр мектептен тек қана білім деңгейі жоғары, мықты білетін оқушылар келген. Және таңдалып іріктелініп келген оқушылар болғандықтан олардың деңгейі бізбен бірдей және мықты қарсылас болады дегенбіз. Біз сіздермен мақтанамыз, сіздерге тек қана сәттілік тілейміз. Сұхбаттарыңызға рахмет.